Костанайдағы логистика мәселесі ондағы әрі өнергәсіптердің жұмысын тежеуі мүмкін. Жергілікті билік индустриалды кәсіп орындарға апаратын кірме жолдарға қызмет көрсетуші компаниямен арадағы келісім шарты бір жақ түзген. Ал қайтадан тендер өткізіп, темір жолды сенімгерлік басқаруға беретін жаңа компанияны бекіткенше жарты жылдай уақыт қажет. Салдарынан зауыттардың жұмысы тоқтап, өңір экономикасы тұралап қалуы ықтимал. Мәселе қалай шешілмек? Гүлнұр Мұратқызы тарқатады. Теміржол тасымалынан туындаған дау көлік құрастыру, құрылыс материалдары өнеркәсібі, жанар жағармай тасымалдау секілді ірі компания басшыларын алаңдатып отыр. Олардың ойынша кіреберіс жолда сенімгерлік басқарушының ауысуы 6 айға созылады. Яғни жарты жылдай теміржол тасымалының қызметі бұзылады. Бұл облыс экономикасы үшін де қауіпті, дейді өнім өндірушілер. Путевое хозяйство недостаточно развито, станция Костанай. Костанайда теміржол шаруашылығы аса дамымаған. Қазір бұл компания атқарған жұмысты бас теміржол паркіне уақытша бермекші. Ол 2,5 мың вагонды бағыттау шараларын игере алмай қалады. Бұл өнім өндіруші компаниялардың жұмыс қарқынын бәсеңдетіп, өнім өндіруді азайтуға мәжбүрлейді. Тобыл транс жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне Қостанай темір жол станциясындағы жүк айналымының 40% тиесілі. Компания қала аймағына кірген жүк вагондарын бағыттап жіберумен айналысады. Олар қолданатын кіреберіс жол мемлекет меншігінде. Былтыр қалалық әкімдіктен 30 жылға жалғалған. Алайда бір жыл өтпей жатып жергілікті билік олармен келісім шартты мерзімінен бұрын бұзыпты. Не объясняю никаких оснований и причин. Қалалық әкімдік келісім шартты бұзудың еш себеп салдарында түсіндірмеді. Біз мұнымен келіспей екі рет сотқа бердік. Енді жоғары сотқа шағымданамыз. Жүк тасымалына қатысты туындайтын мәселелерді шешуге теміржол басшылығы да кірісті. Әкімдікке өз ұсынысын жолдаған. Не прекращать подачу уборки вагонов через данный. Біз қалалық әкімдікке жаңадан сенімгерлік басқарушы компания іске кіріскенше барлық міндетті Тобыл транс компаниясы атқарсын деген ұсыныс жібердік. Өйткені басты теміржол паркіне барлық жүк тасымалын атқару мүмкін емес. Қостанай қалалық әкімдігі Қазақстан теміржолы жүк тасымалы өкілдерінің бұл ұсынысын қарастыратынын жеткізді. Гүлнұр Мұратқызы, Ғабиден Жоқышев, Атамекен Бизнес, Қостанайдан.